құрылысты тоқтатуды талап етуде крылов көшесінде құрылыс нысанына байланысты тұрғындар мен үй тұрғызушы арасындағы жанжал ушыға түсті мердігерлер жұмысқа кіріскенімен екі қабатты ғимаратты үй жанына тұрғызуға қарсы көпшілік барынша наразылық білдіруде толығырақ келесі бейнесюжетте аян кеше крылов көшесінің 34 а үй тұрғындары құрылыс жоспарланған аумаққа құрылыс заттарын түсіре бастаған мердігердің жұмысына кедергі келтіруге тырысты халықтың болжамынша мұнда дәмхана салынады шиеленістің арты полицияны шақыртып жарақат бөлімшесіне барумен аяқталды свидетели аумақ халқы орын алған жағдайға байланысты алаңдаулы сіз менің көз алдымда адамды итеріп жібердіңіз нысанның төлқұжаты қайда құрылысты бастамас бұрын алдымен тұрғындармен кездесу үйімдастыру керек тұрғындар құрылысқа қатысты наразылық қарсылықтарын өткен аптадан бастаған билік өкілдері болса құрылысты бастауға рұқсат берілмегенін айтып жағдайды толық анықтауға уәде берді дегенмен меншік иесінің мақсатты учаскеге қатысты барлық құжаттары бар десе де адамдар мектеп пен ауыл арасындағы қарқынды қозғалысы бар жолда нысанның пайда болуына қарсы ол байланыс желілеріндегі жүктемені арттырады терезелерге түсетін күн сәулесін жауып ағаштарды кесу жұмыстарына дейін апарады дейді кеше құрылыс салушы әрі меншік иесі халықпен ортақ келіс келісімге келуге тырысты выбать у вас с водой проблемы сіздер маған үйлеріңізде суға қатысты мәселе барын айттыңыздар мен қарағанды су қызметкерлерін шақыртып бұл сұрақты шешуге ат салыстым мен сіздерге көмектескім келді сондай ақ әкімдік өкілдерінің айтуынша меншік иесімен ортақ келісімге келу қиынға соғуда было решение суда о том ч егжей тегжейлі жоспарлау жобасында бұл нысан ескерілмегені туралы сот шешімі болды осы ауданның егжей тегжейлі жоспарлау жобасы 2011-12 жылы бекітілген ал жер учаскесі 2005 жылы берілді 2021 жылға дейін құрылысқа ешқандай рұқсат берілмеді учаске сот шешімімен егжей тегжейлі жоспарлау жобасына енгізілді орын алған жағдайды бүгін жер учаскесінің иесі өзі түсіндіре бастады және басқа учаскені қаламайтынын жеткізді айтуынша аталған аумаққа коммуникациялық жерлерді тартып оған қыруар қаржы жұмсаған меншік иесі келесі жылы медициналық нысанды салуға шешім қабылдап отыр белгілі болғандай мұнда гемодиализ орталығы салынып аумақ қабаттандырылып көркейтіледі қазір қазақтелеком компаниясының талабы бойынша жерлерді шыға үшін аумақ қоршалған бүгін кешкісін әкімдікте белсенді тұрғындар меншік иесі және бөлім өкілдерінің қатысуымен кездесу ұйымдастырылатыны айтылды бұл жағдайда егер меншік иесі учаскедегі қызметті жалғастыруға шешім қабылдаса тұрғындар өз мүдделерін тек сотта қорғай алады арман қазбекұлы серік тоғаев наталья заяц бесінші арна